Ақтауда мерекеге арнап этномәдени бірлестіктер арасында шағын футболдан облыстық турнир өтті. Сан түрлі ұлт өкілдерінен құралған барлығы 12 команда достық кубогы үшін тартысқа түсті. Спорт одасына қатысушылардың бәрі де әуесқой футболшылар. Соған қарамастан олар теңбіл доп шеберлер екенін дәлелдеуге барынша тырысып бақты. Финалға шыққан үш команда арасынан үшінші орынды грузин этномәдени бірлестігінің құрамасы еленсе, екінші орын украиндықтарға бұйырды. Ал Әзербайжан этномәдени бірлестігі командасының мүшелері 120 спортшының арасынан үздік шығып, достық кубогын қанжығасына байлады. 10 жыл ойнап, бірінші орын алып отырық. Соған не істеп дайындалдық. Бірақ біз профессионал емеспіз. Біздің командада мұнайшылар бар, кәсіпкерлер бар, әртүрлі жұмыс істейтін адамдар бар. Осындай турнирлер біздің ұлттың арасында достықты көрсетеді. Біздің адамдарды өте жақсы бірге қосады.